Батыл арнасына қош келдіңіздер. Танымал мульт кейіпкерлері шын өмірде қалай көрінер еді? Бүгінгі кейіпкерлерді тану квизінде оларды анықтайтын боламыз. Видеоны бастамас бұрын каналға жазылып, лайк басып, пікіріңді жаз. Барлығын жасаған болсаң, онда біз бастаймыз. Бұл қандай кейіпкер? Так, так, так. Ну и как уже узнать, какие у них игры? Бірінші сұрақ. Әрине, бұл Маша. Так, так, так. Ну и как уже узнать, какие у них игры? Маша мультфильмде және Маша шын өмірде. Бұл қандай кейіпкер? Әрине, бұл аю. Аю мультфильмде және аю шын өмірде. Спанч Бобты қаласаң, лайкты бас. Маша Медведьті қаласаң, каналға жазыл. Қайсысын таңдайсың? Үшінші сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Сквидвард, ты случайно не видел секретной формулы Крабсбургера? Әрине, бұл Спанч Боб. Сквидвард, ты случайно не видел секретной формулы Крабсбургера? Спанч Боб мультфильмде және Спанч Боб шын өмірде. Келесі сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Я хотел бы заказать себе Әрине, бұл Патрик. Я хотел бы заказать себе Патрик мультфильмде және Патрик шын өмірде. Келесі сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Но ведь если это случится, я узнаю, кто ты, и тогда... Әрине, бұл Леди Баг. Но ведь если это случится, я узнаю, кто ты, и тогда... Леди Баг мультфильмде, Леди Баг шын өмірде. Алтыншы сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? У нас больше не будет друг от друга никаких секретов. Әрине, бұл мысық Нуар. У нас больше не будет друг от друга никаких секретов. Мультфильмде және мысық Нуар шын өмірде. Келесі сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Мен алдармын, алдармын, сақалымды тал. Әрине, бұл Алдар Көсе. Мен алдармын, алдармын, сақалымды тал. Алдар Көсе мультфильмде және Алдар Көсе шын өмірде. Сегізінші сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Мегафон! Внимание! Әрине, бұл Күшік патрульдегі Чейз. Мегафон! Внимание! Чейз шын өмірде және Чейз мультфильмде. Келесі сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Значит, все в лапах щенка. Әрине, бұл Күшік патрульдегі Маршал. Значит, все в лапах щенка. Маршал шын өмірде және Маршал мультфильмде. 10-сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Господа, сейчас я исполню для вас турецкий вальс. Әрине, бұл Блюи. Господа, сейчас я исполню для вас турецкий вальс. Блюи мультфильмде және Блюи шын өмірде. 11-сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Королевство королевы. Әрине, бұл Эльза. Королевство королевы. Эльза мультфильмде және Эльза шынайы өмірде. 12-сұрақ. Қандай кейіпкер? Маленький синий сгусток суперэнергии. Запредельно красивую Әрине, бұл Соник. Маленький синий сгусток суперэнергии. Запредельно красивую Соник мультфильмде және Соник шын өмірде. Келесі сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Неужели? А селенок хватит? Әрине, бұл Шрек. Неужели? А селенок хватит? Шрек мультфильмде және Шрек шынайы өмірде. Келесі сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Это нормально. Әрине, бұл Олаф. Это нормально. Олаф мультфильмде және Олаф шынайы өмірде. Келесі кейіпкер қандай? Я просто восхищаюсь, как ты все это терпишь. Я думал, ты сейчас. Әрине, бұл Гамбл. Я просто восхищаюсь, как ты все это терпишь. Я думал, ты сейчас. Гамбл шын өмірде және Гамбл мультфильмде. Және соңғы сұрақ. Бұл қандай кейіпкер? Эй, Бель, la mastiki, la papa. Әрине, бұл Миньондар. Эй, Бель, la mastiki, la papa. Миньондар мультфильмде және Миньондар шынайы өмірде.